С 1 февраля 2021 года на территории 2021 жылдың 1 ақпанынан бастап Қазақстан Республикасы аумағында коронавирус инфекциясына қарсы вакцинация басталады. Ол бірнеше кезеңмен өткізіледі. Тұрғындардың осал деп аталатын топтарына қарастырылған. Яғни бұл топқа кәсіби іс-әрекеті барысында індет туындауы мүмкін тұлғалар жатады. Бірінші кезеңде медицина қызметкерлері, инфекциялық стационарлардың, қабылдау жерлерінің, алғашқы медициналық желісінің, санитарлық эпидемиологиялық қызметтің, жедел медициналық жәрдемнің қызметкерлері, алғашқы медициналық желісінің қызметкерлері. Екінші кезеңде вакцинацияның бірінші кезеңіне кірмеген медициналық ұйымдар, жалпы білім беретін мектептердің педагогтары, орта арнаулы, жоғарғы білім беретін мекемелердің оқытушылары. Келесі кезеңде мектепке дейінгі білім мекемелерінің, мектеп-интернаттарының, медико-әлеуметтік мекемелердің қызметкерлері, созылмалы аурумен науқастанғандар, студенттер және тағы басқалар. Вакцинацияның өту кезеңінің кестесіне сай осылай жалғаса береді. Вакцинация Гамгавид-Вак немесе Спутник ГВИ вакцинациясымен жасалады. Бұл бүгінгі таңда тек Ресей Федерациясы аумағында ғана емес, басқа да көптеген елдерде қолданысын тауып жатқан ресейлік өндірістің екпесі. Қазақстан Республикасының халықтық денсаулық және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексінің 77 бабына сәйкес вакцинация тегін негізде, тегін медициналық жәрдемнің кепілдендірілген көлемі аясында жасалады. Вакцинация 18 жастан бастап салынады. 2 кезеңмен, ара қашықтығы 21 күнмен. Бүгіндері Риддер қаласында 5 екпе жасайтын пункт бар. Олар арнайы мониторинг тобымен тексерілген. Санитарлық эпидемиологиялық ережелердің талаптарына сай келеді. Тиісті құрылғылармен жабдықталған. Ал екпе салатын персонал тиісті оқудан өткен және осы шараға сай аттестациясын иеленеді. Рұқсаты да бар. Вакцинация ерікті, ақпараттанған негізде өткізіледі. Қызу желі телефондары да белгіленген. Оларға қоңырау шалып, сіздер мүдделі сауалдарыңызды қоя аласыздар. Қалалық емханадағы телефон 4-20-67, 7-ші аудан емханасында телефон 5-70-96, санитарлық эпидемиологиялық қызметтің телефоны 4-16-47. Барлығы түсінеді, вакцинация бұл тек осы инфекциядан ғана емес, басқа инфекциялық аурулардың профилактикасы. Әсіресе, коронавирус инфекциясы өршіген пандемиясы кезінде, карантиндік шаралармен өзіндік оқшауланудың не екенін түсінген кезімізде, бұл бүкіл осы шаралардың альтернативасы. Бұл ел аумағында басталған, тегін мемлекеттік бюджет есебінен жасалатын өте маңызды шара. Және осы уақытта чиптендіруге қатысты өте көп ақпарат таратылып жатыр. Вакцинация кезінде ешқандай чиптендіру жасалмайды. Онан тыс осындай жалған, фейк ақпаратты тарату үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылады. Вакцинация процесі жүргізілмес бұрын, екпе салынатын тұлғаны дәрігер тексереді. Егер болса, қарсы көрсетілімдер тізімі жасалады. Егер екпе салынатын тұлғаның жағдайы екпе салуға сай келетін болса, ол әрі қарай екпе жасайтын пунктке жіберіледі. Вакцинациялаудан кейін 30 минут көлемінде оның жағдайы бақыланады. Поствакциналдық кезеңде міндетті түрде учаскелік медициналық қызметкермен вакцинациядан кейінгі жағдайына бақылау жасалатын болады.